Осы ретте көрермендерге сіз ерте піскен жеміс-жидектер мен көкөністерге сенесіз бе деген сауал жолдап отырмыз. Ресми сайтымызға кіріп дауыс берулеріңізге болады. Әрі қарай кеттік, шаһарымызда салықтан жалтарып келген букмекерлік кеңселер анықталды. Ұзақ уақыт бойы табысын жасырып, мемлекетке салық төлемей келген үш мекеме әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осындай жымысқы әрекет кесірінен 100-ден миллион теңге бюджетке түспеген. Салық департаменті мен құқық қорғау органдары тексеру жұмыстарын елімізде кіші және орта кәсіпкерлік нысандарын тексеруге уақытша мораторий жариялағанға дейін жүргізген. Белгілі болғандай, үш шағын букмекерлік кеңсе осы уақытқа дейін табысының нақты мөлшерін жасырып, мемлекетке 500 миллион теңгеден астам салық төлемепті. Нәтижесінде бұл мекемелер әкімшілік жауапқа тартылып, кейбірі лицензиясынан айырылды. 90-на жаңағы букмекерлік мекеменің табысы 2000 ұмірпіден асса, асып жатса, ол дегеніміз 3700 мың төңірегінде. Онда ол тағы да қосымша жаңағы ойын бизнесі бойынша салық төлеу керек. Дәл қазір 20-шы рет өткізіп отырған әлем чемпионатында букмекерлік кеңселер жұмысы қызған шағы. Төрткүл дүние көз тіккен спорт додасы десе, ішкен асын жерге қоятын футбол жанкүйерлері елімізде жетіп артылады. Сүйікті командасының ойынын көріп, таң атқанша көз ілмейтін азаматтар тақымын қысып, тартысты кездесулерді тамашалау үшін спорт барлар мен букмекерлік кеңселерді торауылдауды әдеткен алдырған. Мы же принимаем не только на отдельный матч, мы принимаем на... Біз бәстігуді тек белгілі матчтарға ғана қабылдаймыз. Сондай қай топ көш бастайтын және кім ақтық сынға өтетініне бәстігеміз. Биыл әлем чемпионатында күтпеген командалар жеңіске жетуде, сондықтан мұндай жайттар әрдайым қызығушылықты арттыра түседі. Айта кетерлігі, бір ойыншы 5 миллион теңгеге дейін қаржы қоюына болады. 2007 жылдан бері елімізде аузын бір рет майлап құмартқан жанды өздеріне жіпсіз байлайтын 37 букмекерлік кеңсе мен 12 тотализаторға жұмыс жасауға лицензия беріліпті. Ал заңсыз қаржы байлайтын қосындар саны 2500-ден асқан. Сондай ақ енді лицензия алған пысықай компаниялар әрбір жарты жыл сайын анықтама қағаз тапсырып тұрады. Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.